Барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Азамат Хандәулетұлы. Бүгінгі тақырыпта Белизев және Захарченко шеңберлерін толық әрі оңай тілде түсінікті қалыптастыратын боламыз. Ендеше кеттік. Белизев шеңберлері бізде ішкі ұйқы артериясы, артерия каротис интернаның және бұғана асты артериясының тармағы, омыртқа артериясы, артерия вертебралистің тармақтары арқылы байланысатын, миды қанмен қамтамасыз ететін негізгі шеңберлер болып табылады. Біріншіден, артерия каротис интернаның тармағы алдыңғы ми артериясы, артерия церебри антериор, оң және сол жақ ми артерияларының бірігуі нәтижесінде алдыңғы байланыстырушы артерия түзіледі және артқы байланыстырушы артерия осы ішкі ұйқы артериясының тармағы болып келеді. Ішкі ұйқы артериясының 5 тармағы бар, соның ішінде артерия церебри антериор және артерия коммуниканс постериор бізде осы Белизев шеңберін құрауға қатысады. Және артерия вертебралис, омыртқа артериясының тармағы, яғни артерия базиляристің тармағы, артерия церебри постериор бізде Белизев шеңберін құрауға қатысады екен. Сонда артерия каротис интернаның, артерия церебри антериор, артерия коммуниканс постериор, екі артерия вертебралистің бірігуі нәтижесінде пайда болатын артерия базилярис түзіледі. Артерия базиляристен артерия церебри постериор, артқы ми артериялары тармақталып, осы Захарченко шеңберлерін түзеді. Келесі артерия спиналис антериор, жұлынның алдыңғы жүлгесімен жүріп өтеді және осы артерия вертебралиспен қосылу арқылы бізде негізгі Захарченко шеңберлерін түзеді. Және тағы айта кету керек, ішкі ұйқы артериясының негізгі 5 тармағын айтып кетсек, артерия церебри антериор, артерия коммуниканс постериор, артерия церебри медиа, ішкі ұйқы артериясының жалғамасы секілді болып кететін, және артерия офтальмика мен артерия хороидия антериор, алдыңғы бүрлі артерия және көз артериялар болып табылады. Және де мына суреттен толығырақ бәрін өздеріңіз көріп алсаңыздар болады, яғни қай жерді қанмен қамтамасыз ететін, және де толық видеоны каналдағы сілтемеде өтіп көре аласыздар, немесе ангиология бөлімінен көрсеңіздер болады. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетсеңіздер, назарларыңызға рахмет.